армысыздар көрермен түрік бауырларымызда үлкен қасірет біз қазақстан қалқы түріктермен бірге қайғырып жаратқан жар болсын деп отырмыз үлкен қайғы ондайды адам баласының басына бермесін түркияда зілзала болысымен ақ кеше қазақстан билігі жылдамдатып шешім қабылдады қазақстан президенті қасым жомарт тоқаев түркия президенті реджеп тайып ердоғанға телефон шалып өзінің және халықтың атынан көңіл айтты президентіміз қазақстан шұғыл түрде көмекке құтқарушылармен мен дәрігерлерді аттандыратынын және бауырлас елге гуманитарлық көмек жөнелтуге дайын екенін жеткізді режеп тайып ердоғанның айтуынша осы жолы 1939 жылдан бері болмаған ірі апат орын алған кеше кешке қарай алматы әуежайында түркияға аттанатындармен ұшақ дайын болды бортта ұшқыштардан бөлек республикалық жедел құтқару отрядының 33 құтқарушысы және республикалық апат медицинасының 5 дәрігері болды ұшақта сонымен қатар төтенше жағдайлар министрінің орынбасары ибрагим күлшінбаев пен министрліктің 3 қызметкері бар ұшақтың жүк салу бөлігіне камаз уаз және газель арнайы техникалары орналастырылды бұл арнайы техникалар апат кезінде құтқару жұмыстарын жүзеге асыратын құралдармен және құрылғылармен жабдықталған қаншалықты қырағы болғанмен де апаттың тосынан келетіні бар Я, апат айтып келмейді дейді халқымыз түркия мен сирияның өңірлеріне ауыр зілзала таң атпай сағат төрттен он минут өткенде бірден келген адамдар өз үйлерінде шырт ұйқыда жатқан болатын көптеген көп қабатты үйлер оңды солды және жоғары төмен шайқатылып барып гүрс ете шөккен қас қағым сәтте зәулім ғимараттар мен тұрғын үйлердің тек үйіндісі ғана қалған үйінді астында жүздеген 100 мыңдаған адам қалды құтқару жұмыстары тоқтаусыз жүріп жатыр 6 ақпан мен жетінші ақпанға қараған түнгі мәліметте түркия мен сирияны қоса есептегенде 2300 адам қаза болды деп көрсетілді бір жарым мыңнан астам адам түркияда 800-ден астам адам, сирияда көз жұмған ал уақыт озған сайын қаза болғандардың саны да артып жатыр жарақат алғандар жеті сегіз мыңға барып қалды зілзаланың негізгі екпіні мен салмағы түркияның өңірлеріне түсті зілзаланың ошағы түркияның оңтүстік шығысындағы газиантеп қаласына тақау 18 он шақырымдай тереңдікте болған алғашқы зілзаладан соң жуғарыда тоқтамай үлкен күшпен 40 шақтырет қайта қозғалған оның соңын ала екінші жер сілкінісі елдің сол оңтүстік шығысындағы Қақраман мараш деген аймақта қайтыланған. оның ошағы жеті шақырым тереңде болыпты жер сілкінісі түркияның орталық бөлігінде де болған зілзаланың күші жеті бүтін сегіз магнитуда екені айтылды мамандар мұның сегіз тоғыз баллға тең өлшем екенін келтірген түркия мен сириядағы жер сілкінісінің дүмпуі әлемдегі бірнеше елге дейін жеткен жер сілкінісі ливан ирак грекия кипр армения израиль италия дания гренландия жерлерінде де болды зілзаланың күші осыншама аумаққа жеткеннен ақ оның ошағының қаншалықты күшті қозғалған байқай беріңіздер түрік бауырларымыз бен сирия халқына обал болған дүние жүзілік денсаулық сақтау ұйымы да көптеген мемлекеттерде көмек қолын созуға асығып жатыр тек түркияның өзінде оншақты қала қираған мыңдаған адам үйінді астында қалған құтқару қалаларды үйінділерден аршып жұмыстар көмекті қажет етеді ақш франция нидерланды ұлыбритания польша Чекия, швейцария испания грекия ресей украина иран израиль үндістан қытай өзбекстан мемлекеттері алғашқы күннен көмектерін ұйымдастыруға кірісті өзге елдерде де көмек көрсетуге дайын екендерін білдірді өзбекстан 60 құтқарушы мен үш құтқару техникасын аттандырды түркиядағы зызаланың дүмпуі біздің елімізге дейін жетті ол жақта жер сілкінген күні яғни 6-шы ақпанда сағат кешкі жетіден 2 минут өткенде қазақстанның түстігінде жер қимылдады жер сілкінісінің ошағы алматыдан батыс бағытына қарай 628 ші шақырымда 5 шақырым тереңде болыпты шымкентте 2-3 балл шымкентке таяу маңдағы темірлан поселкесінде 3 балл таразда екі балл жер сілкінісі өтті мамандар түркияның тұрған орны әлемдегі ең зілзала тәуекелі жоғары аймақ екенін айтады содан бұлар түркияда жер сілкінісі жиі қайталанады 1999 жылы түркияның солтүстік батысындағы измит аумағына зілзала келіп 17 адам қаза болған еді бұл жолғы жер сілкінісінің екпіні күшті сейсмологтар бұл зілзаланы 1988-шылы арменияның спитак қаласында болған жер сілкінісінен де ауыр деп жатыр арменияда сол жолы 25 бес мыңнан адам қаза болған еді түркиядағы ауыр зілзаланың салдарынан қаза болғандардың саны алдағы уақытта мыңдап өсуі мүмкін өйткені көп пәтерлі биік үйлер тұтастай құлап жатты таң алдындағы шырт ұйқыда болған тұрғындардың көбі үйінді астында қалды құтқару жалғасып жатыр түріктер мен сирия тұрғындарына сабыр мен қуат берсін құрметті көрермендер ютуб арнамызға жазылыңыздар түрік бауырларға деген тілектеріңізді білдіре отырыңыздар